Бұлысының басына немістер үлкен бәйге қойға тіккен адамдар. Оларына разведшісі қатты жұмыс істейді. Соғыс маған адамның жанын алуды 99 түрлі тәсіл үйретті. Сонда өзі көзіне жас алды. Партизандар халық кегін алушылар. Міне сол кеттің үшіне кет бола береді. Біз ол кезде не үшін күрестік? Украинаның ормандарында жүрген кезде. Немістерге не үшін қарсы тұрдық? Адам баласын, адамзатты қорғау үшін тұрдық. Өз басым істеген істерімді батырлық деуге болмайды. Спортсмен өзінің жаттықтырушы мықты сол жаттықтырушы болса, сол жаттықтырушының әлгі жаттықтырған әдіс айласын мықты меңгерсе, сол ана рингке шыққанда жеңіп шығады. Ал бізді мысалы айтайық, 3.5 жыл оқытып жаттықтыру деген онда керемет болды. Онда сол біздің жаттықтырушымыздың жаттықтырған әдіс айласын бұл жұтпай орындағаннан кейін ажалдан да алып қалады сол. Сол ерлікті істеттіреді. Әлгі ерлікті батайды ғой, жеңіп шыққаннан кейін ерсің ғой. Мысалы, қандай қиын қыстау кездерде жекпе-жек кездесіп қалған кезде жауменен бетпе-бет кетіп, үй ішінде бетпе-бет кездесіп қалған кезде мысалы сен өзің 3.5 жыл жаттықтырған әдіс айлаңды соны жоғалтып алмасаң, тиісті уақытында дұрыс орындасаң, сен жеңіп шығасың. Оның ар жағында ештеңе де жоқ. Мен өзім солай ойлаймын. Өзіне батыр емеспін деп қашанғы қарапайымдылығын сақтап отырған тұлға, екінші дүниежүзілік соғыс кезінде асқан ерліктерімен аңызға айналған Қасым Қайсенов. Жау тылына ойран салып қаһармандығымен аты шыққан Қайсеновтың есімін бір ғана Қазақстанда емес, бұрынғы Кеңестер одағы, оның ішінде Украинада ерекше құрметпен еске алады. Украин жұрты қазақтың Қасымын қарапайым Вася деп еркелететін. Бір емес қос ұлттың құрметіне бөленетіндей Қасым Қайсеновтың бойында қадір қасиет жетіп артылушы еді. Сол кісімен үлкен жеке сұхбат алуға үйіне бардық Алматы қаласындағы Абай мен Фурманов қиылысындағы көшеге. Үйіне апамыз есік ашты, Қасым атамыз ішке өзінің демалатын бөлмесінде күтіп алды. Сонда бірінші кірген кезде қайран қалдырған төрте Абылай ханның суреті, соңын кәдімгі қылыш, батырдың қылышы, соң мына жағында Сталиннің суреті. Соған бірден қарадық. Ойлайтынмын енді, екінші дүниежүзілік соғыстың бас батырларының бірі болған тұлға өте бұуанымыз дірілдеп барды. Сонда қайран қалғаным, бұл кісі сәби болмысты, сондай жүрегі нәзік адам секілді әсер қалдырды. Ал Қасым Қайсенов бір күнде екінші дүниежүзілік соғыстың қас батырына айналып шыға келген жоқ. Партизандық жолдың бұралаңы мен қауіп қатері көп еді. Соғыстың отына тасталған жауынгер жеңіс жолына бар күшін, қажыр қайратын жалындаған жастығын берді. Осы жолда сырлас досынан, қарулас жақынынан, ақылшы адамдарынан айырылады. Партизан Қайсенов соғыс жолын түгел жүріп өткен санаулы батырдың бірі еді. Шығыста Алтайдың үлкен сілемдері, бір жағы халқы, бір жағы Алтайдың ұлы ормандары бар. Соларда өскен, асы олақ дейтін жерде туып өскен адам ғой. Сол жерін көрген кезде маған ылғи
ана құз шартастар, бейік ормандар, соның бәрі осы әрі ішкі дүниесінің байлығын аңғартатын қасым ағаның, әрі көкке ұмтылған қақарлы мінезін байқататын, мен сол табиғатпен бір үйлесімдікті көргендей болып едім. Бір 1918 жылдың 23 сәуірі. Қасым дүниеге келген кездің өзінде әлем аласапыран болып жатты. Жер-жерде азамат соғысының от тұтанып тұрған еді. Иә, адамның туа бітті мінезі туған топырағына тартатындай көрінеді. Батыр Қасымның сом денесі соғысқа арналып қоладан құйғандай алып еді. Мектептен кейін Қайсенов Өскемен қаласындағы саяси ағарту техникумына түсті. Одан соң бірден облыстық халық ағарту бөлімінде инспектор болып қызмет етеді. 1939 жылы армия қатарына шақырылды. Міне осы кезден бастап болашақ партизанның жауынгерлік жолы басталды десе болады. Мәскеу іргесіндегі әскери бөлімшелердің бірінде борышын өтеп жүрген ең үздік 352 сарбаз тағы да арнайы комиссиядан өтеді. Бұл іріктеудің жөні бөлек еді. Азаматтар басынан бақайшағына дейін тексеріліп тек 52 адам таңдалады. Олардың қатарында Қайсенов те бар. Осылайша Орталық Азияда бірінші болып қазақ азаматы әскери диверсиялық барлау мектебін алды. Бірақ ол біз қай жерде оқыдық білмейміз дейді. Мұғалімдеріміз шетелде жаңағы разведчик болып келген мұғалімдер сабақ беріпті. Олардың аты дұрыс аты жөнінде білмейміз дейді. Олар жай псевдониммен жүруі де мүмкін. Өйткені ертең жау қолына түсіп қалсаң олар сұрайды ғой, қинайды. Біреулер әлсіздік көрсетіп айтып қояды. Қандай мұғалім болды, кім ол аты жөн. Олардың разведчиктер қатты жұмыс істейді ғой. Жалпы осы екінші дүниежүзілік соғыста мына совет үкіметі мен Германияның разведкасы деген қатты болды ғой. Барлау мектебінің екінші жылында Германия Кеңес одағына басып кіреді. Неміс әскерлері Украина, Беларусь, Балтық жағалау елдерінің біраз жерін жаулап алған. Дәл осы кезде барлаушылар мектебінің курсанттарын майдан штабтарына бөле бастайды. Партизан Қайсенов оңтүстік батыс майданының штабына жөнелтіледі. Осы жерден ол жау жайлаған Украина жеріне диверсиялық топты басқарып, қарсыластарының тылын аттанды. Бірақ соғыс партизанды өзі күтпеген жағдайда қарсы алып еді. Мен тұңғыш рет Днепрдің бойындағы Панитоп деген орманға түстім. Сол орманға түсіп, біраз уақыт жүргеннен кейін, ол кезде 41 жылы деген өте ауыр жылдар болатын. Онда әр селода, әр қалада, әр үйде, әр орманда фашистер болды. Фашистің армиялары, жандармдары, полицайлары, старсталары қызу жұмыс істеді. Міне бұл кез өте қиын кез болатын. Сол қиыншылықта біздің 10 адамның 9-ы менен басқасының бәрі қаза тауып кетті де мен жалғыз қалдым. Енді мен сол берге осы жерден берген сол аудандардағы астыртын партия ұйымдарыменен байланыс жасауға тура келді. Осы 2 жылдан астам уақыттың ішінде біздің партизан құрамасы, сол құрамасының ішіндегі мен өзім басқарған партизан отряды сол жерді азат етуге үлкен қолғабыс жасадым. Бұл уақыттың ішінде біз көптеген фашистің солдат офицерлерін жойдық. Днепр бойында ондаған фашистің пароходтарын батырып, пойыздарын құлатып, складтарын өртеп, көпірлерді бұзып, сосқылды әрекеттер жасады. Барлаушылар арасында жалғыз қазақ болса да Украин жері батырымызды жатсынған жоқ. Майдан даласында қарапайым Вася аталып кеткен Қайсеновтың ерліктері ел ішінде аңыздай тарала бастады. Тіпті Қасымның отряды дегенде неміс жасақтары дүрлігетіндей деңгейге жетіп еді. Осының басына немістер үлкен бәйге қойған тіккен адамдар.
Бұл енді егер ұсталатын болса, бір ұстап әкеп беретін болса, мынандай-мынандай. Бұл енді бірнеше миллион марк не қояды басына. Сондықтан ол жеке біздің Совет үкіметінің сол кездегі әскерлерін емес, бүкіл неміс әскерлері Қасым атамызды өте жақсы білген. Оны көзін жойудың неше түрлі амалдарын жасаған, бірақ қолдарынан келмеген. Партизандар екінші дүниежүзілік соғыста 1,5 миллион фашисті ажал оғына байлады. Жаудың әскері мен техникасы тиелген 21376 эшелонды жолдан тайды. 116 бронепоезд, 16869 паровоз, 4538 танкіні істен шығарып, 17000-нан астам вагонды жағып жіберді. 25 темір жол бекеті, 9644 көпір, 3000-нан астам қойма, 13000 шақырым байланыс желісі жойылды. Осы сандардың сыртында қаншама аман қалған өмір тұрғанын, қаншама қуаныш бар екенін елестету қиын ақын. Біздің Қасым атамыздың бастан кешкен оқиғасы, оның кәдімгі партизан ретіндегі түпті жаудың ең тылындағы тастаған жерден сол отряд құрып, оны қайтадан сол кеңес әскеріне қосып, одан кейін қайтадан тапсырмамен кетіп, жүз деген ірі операцияларға қатысқан Қайсеновтің тағдыры біздің енді қазақ халқының бір жағы абыройы, бір жағы тағдыры ғой енді. Сонда Қасым атамыздың бір сөзі есімде, мен бұл соғыс бізге көп нәрсені үйретті деді өте. Бірақ соңғы ішінде соғыс маған адамның жанын алудың 100 түрлі, 99 түрлі тәсілді үйретті деп сонда өзі көзіне жас алды. Мен өзімді өзім бір жағы кінәлімін деп есептеймін. Мен олардың менің қолымнан Украина жерінде, сонау бергі Украинадан сонау Қарпатқа дейін қолымнан жүздеген адамды кетті ол дүниеге. Ал оның бәрі фашист па? Соны ойладым. Ол қан деген адам жібермейді ғой. Ол адамның қолын қан ғой, адам қаны. Оның бәрі аралас кетті ғой. Бірақ қан адамды жібере қоймас деп өзім ойлаймын. Ол кезде коммунистік идеология байланысты Құдайды айта алмайды. Құдай туралы. Соны мен жазғанда, соны мен сезініп, ол кісі билейді. Жаңағы алғаш түсіп, бәрі жолдастарынан айырылып, аш боп өлейін деп жатыр ғой орманның ішінде. Аңда құста ұшып кеткен соғыстың дүмпуінен. Енді ең болмаса жорғалаған тышқан болса да әгін ұстап алып үйтіп жейтін ем деп жатқанда, армандап жатқанда бір сыбдыр естіледі дейді. Сол кезде құлағымда сақ, көзімде өткір етіп қарасам бір елік көзімде баданда еліктің лағы келіп, қашып бір жерден қашып адасып келіп, мені қара тартып, менің жаныма келіп жатты дейді. Пана көріп дейді мені. Енді әгіні бассап, менің бәленбай қаруым бар, пышағы да бар, пистолеті бар. Анан мен жеп алсам, менің адамшылығым қайсы. Ол мені кеп қорған көріп кеп жатыр ғой. Соны мені бұл қылығымды мен Құдай көріп тұр ғой аспанда. Құдай да кешірмес. Егер мен оны жеп қойсам, мен де өлерім бір жерде. Деп ойлап жатып, аман бол, сау бол, қайран тіршілік иесі деп ойлап жатып, ұйықтап кеттім дейді. Оянсам әлгі еліп кетіп қалыпты дейді. Содан дейді, тұрып кетіп қалған ғой енді. Содан міне қаншама мен кісі тірі шықпайтын жерден тірі шықтым. Кейінде ойлай берем, сол еліктің лағын мына тиіспегенім дұрыс болыпты дейді. Сол осы жасқа келгенім, сол Алла тағала мені сол мейірімділігімді бағалап, маған өмір сыйлады ғой деп ойлаймын. Иә, қилы тағдыр иесі от пен оқтың арасынан аман шығып, фашизмді жеңуге өлшеусіз үлес қосқанымен Қайсеновке батыр атағы берілген жоқ. Анығын айтқанда бермеді. Тек Қайсенов емес, екінші дүниежүзілік соғыста ерлігімен көзге түскен қазақ батырларының біразы ескерусіз қалған еді. Жалпы қазақ халқының сол соғысқа қатысудағы саяси бағасы берілмеді.
саяси баға берілу керек бұл жерде. Кеткен зардап әр екінші шаңырақтың шын мәнінде адам берді осы соғысқа. Тіпті кейбір отбасылардан бір үйден, үштен, төрттен кетті. Ұлттық жақтан азаюымызға ықпал еткен үлкен қасіретті, біздің тарихымыздың ең бір қасіретті де қара беттері, бірақ осыған лайықты саяси бағасы берілмеді. Майдан даласы үшін Қазақстан қорғасының 85, мыстың 30%, 6 миллион тонна бидай, 797 мың тонна ет, 150 мың мінес жылқысын берді. Елдегі еңбекшілер соғысқа 25 миллион дана жылы киім, 4 миллиард сом ақша жинап, әскери техникалар мен қару-жарақ сатып әперді. Ең басты екінші дүниежүзілік соғысқа Қазақ даласынан 1 миллион 200 мыңнан астам азамат аттанды. Оң жағада кеңестік әскерлер, сол жағада фашистер. Екі жақта плаздарымды бергісі келмейді. Адам шығынында есеп жоқ. Бұл жерде тағы үшінші күш бар еді. Олар партизандар, жауынгерлерге қалайда плаздарымды алу керек деген тапсырма келеді. Кеңес әскерлері Днепрге жақындағанда жоғарғы қолбасшының бірінші болып қарсы тарапқа жеткендерге кеңес одағының батыр атағы беріледі деген бұйрығы жарияланады. Ал бұл кезде Қасым Қайсенов өзінің отрядымен оң жағаға, ондаған офицер мен сарбазды қайыққа отырғызып, жағаға жеткізіп үлгерген. Бірақ плаздарындағы шайқас кезінде ауыр жарақат алып, есінен танып қалады. Соны ертеңгі түске дейін ұстаңдар деген рациядан хабарлап тұрады ғой. Соны соғысып жатырмыз дейді. Сонда көп әскерім қырылып жатыр дейді, өлді дейді. Соны мияған мен ауыр жараланып есім танып. Ертең түсте ана бүкіл совет әскері өткен Днепрден. Сол Днепрден өткен әскерлердің көбіне 100-ден артық адам ғой совет одағының батырын берген. Соны ана кейін айтады қасыма, олардың кейбірі өзін не үшін алғанда білмейді ғой. Батыр атағын. Ал жаңағы 120 адамнан Қасым ағамыз, атамыз өлілердің қатарына қосылады. Жары қатты жарадан жатқан, соны санитарлар жаңа жараларды жинап жүрген, өлгендерді жинап жүрген кезде арасында жаңа тірі көреді, тірі адам Қасым ағам. Енді ол шаң, қан, жаңағы көрмейді ғой, кім екенін танылмайды бет аузы. Әйтеуір госпиталға алып кетіп, сонда жатып, әйтеуір тіріледі. Оны Тканко естиді, өліп қалды деп, Қайсенов қайтыс болды. Сосын ана жақтан Хрущев, үлкен орталық әскери кеңесінің мүшесі екен, Сталин басқаратын. Сол Украина жаңа Днепрден өткен үшін, жаңа Украинаны жаңағы әскери бөлімдерді наградтауға, жаңа наградтауға емес, алып келуге, дізімін алып келуге кім ерлік жасады. Соны Хрущев жіберген екен. Хрущев шақырып жатыр деген бір партизан атырады. Енді ең главный жаңағы плацдармды алған партизан атырады. Қасым атаның несі, ағаның несі атырады. Жүрмін. Кім келсін дейді ғой Хрущев шақырады. Сонда Тканко ол Қайсенов еді өліп қалды деп айтпай. Менмін деп жанында Кляйн деген орыс әгі неміс ұлты, бірақ өзім біздің советтік партизанның құрамында болған Кляйнды алып екеуі барады. Біз менің отрядым өтті. Сол екеуін батыр атағын ұсынады. Бірақ Тканко Алматыға келгенде қонақ қып, шапанын кигізіп, үйінде қонақ қылып, риза қылып жібереді. Әгі таспен ұрған таспен ұр деген сөз. Кляйн келеді бір күні іздеп Украинадан. Кляйн деген жаңа неміс. Ол келіп жылайды. Сен кешір, Вася дейді, біз саған арамдық жасадық, ана сенің алайын деген батырыңды біз алдық деп. Мен тақпаймын міне деп айтады. Соң үйге қой, ондайды қой деп, жаңағы Қасым аға оны риза қылып жібереді. Ал белгілі украин журналисті Валентин Соколов дәл осы плацдармның алынуында Қайсеновтың отряды шешуші рөл атқарғанын дәлелдеген адамдардың бірі. Ол үшін Соколов 20 жылдай уақытын сарп етті. Ақыры Тканконың өзі сол кездері жасақ командирі болмағанын
мойындайды. Менің міндетім осындай болды. Міндетім орындалды, нағыз батырдың есімі қалпына келтірді. Ал бұл есім бұрын Уткиннің «Шығыс қорғанысқа шабуыл» кітабында аталған болатын. 1945 жылы өздері Вася атап кеткен Қасым Қайсеновті Украина билігіндегілер еліне қайтаруға құлықсыз болды. Сөйтіп оған кеңшарлардың бірінде ет комбинатына директор болу ұсынылған еді. Бірақ дәл сол кезде қазақтың ақыны Жұмағали Сайын Украинада жүрген Қасымды кездестіріп қалып, оны Алматыға ертіп әкетеді. Дасыл апамыздың бір естелігі бар. Түн, күн болсын, түн болсын, жанында бармақтай болып кішкентай ғана мен жатам, мені жұлып алып қолмен кәдімгі айғайлап, нешеме түндерде оянатын деді. Сол тіпті үй көрмей, Алматыда да болсын, мекеміне қызмет еткен Жамбылда боламай, қай жерде болсын, үй көрмей кететін сол кезіндерде сол Жұмағали Сайынның бұл кісіге бір замандастық, аға інілік, бауырлық және фронтта соғыс майданында бірге болған майдандас ретінде және ана кісінің бойындағы бүкіл жаңағы күнгей мен теріскейдің бәрін жойып өмірге бейімделуіне Жұмағали Сайын секілді тұлғаның болғанын бүгінгі жастар мейірім мен қайырымның барын, сүйіспеншіліктің барын, тіпті ана кісінің сондай мінезіне шыдап оны қайтадан келіп жаңағы соғыстан оралып аман есен отбасына жарына оралып күн түндеп бейбіт өмірдің көзінде үй көрмей жаңағы әлде сол майдан даласын аңсаған сондай бір сәттерді Жұмағали Сайынға қатысты айтылатын бір тұстар бар. Қасым атамыз соғыстан кейінгі ғұмырын олжалы өмірім деп атайтын. Соғысқа дейін шаңырақ көтерген жауынгердің жары Асыл Қайсенова жолдасын Мәскеуге кеткен күннен бастап аттай 6 жыл күтіп еді. Майданнан оралған Қайсенов 4 баланың әкесі атанды. Қолына қалам алып, соғыстағы айқастарды қағазға түсіре бастады. Асыл апа екеуінің арасында керемет бір жақсы. Асыл апайды өте жақсы көретін ол кісі. Шынын айту керек. Асыл апайды өзі былай Бекзат мінезді сұлу адам ғой. Күлдім бір күні. Қасым ағайсызды алдап түсіріп алған ғой апай. Сіз деп сөйтсем. Қасым ағай айтады, ағай жас кезінде бұл да сұлу болатын. Соғысқа барып көзін беріп кішкене өзін өзі жаман қырдан таратып жерді ғой мен. Фашистерді өлтіріп берген адамын деп. Бұл біреудің ала жібін аттамайтын және өзі бір адамды жақсы көрсе соған аяғына дейін қасында отқа түссе, отқа суға түссе, суға түсіп жүре беретін сондай бір есепсіз мінезі бар ғой бұл Қасым ағайдың. Мәнімен кездесуге келеді дейді. Кездесуге келгенде 20 километр, 20 шақырым жерден таудың асып, велосипедпен келеді дейді сол кезде. Мен 16-данын, сонда мені бір құрбым айтады дейді. Дос қыз, мынау түнде мынаны қас қыз жек қоймай ма? Сонсо таудың асып келеді, бері қарай 20 километр жүріп келеді, ары қарай 20 километр. Өзі түнді өтіп жүреді. Қасқыр жеп қоймаймады, мен Алтай тауында қасқырды айуда көп қой. Десе, мен айтамын дейді, бұл герой ғой, бұл батыр, бұл қасқырды бұның өз жеп қойады. Сонда мен бір дегені білген екен дейді, 16 жасымда мен қасымның батырлығын білдім ғой. Соғыс жауынгерлерді жақындарынан ғана айырған жоқ. Өмір бойы түсіңе кіріп мазаңдалатын қиын кезеңдер. Ауыр естеліктер соғысқан қайтқандардың мәңгілік серіктері. Біреулер оны іштей тұншықтыруға тырысса, басқалары мүлдем ұмытуға күш салады. Ал арасындағы санаулылары ғана тіпті сирек жағдайда көзбен көргендерін қалам алып қағазға түсіреді. Сосын қалай жазушы болып кеттіңіз деп сұраймын ғой. Сіз айтады, мен соғыстан келген кезде елдің бәрі бастан кешкендің дәңгіме қылып айт дейді, айтамын, ана жерді айтамын, мына жерді айтамын. Жұрт арнайы қонаққа шақырып тұрып, үлкен ағаларымыз, үлкен жазушыларымыз сұрайды, соларды айтып жүріп. Сосын кейін бір күні айтты дейді, осы жазғаныңның өзі дайын әңгіме ғой.
осыны қағазға түсіріп жәрелеп жаң балды емес пе деп содан сол ауызша айтып жүргенімді қағазға түсіріп содан жазушы болып кеттім дейді. Жалпы оның өзінде де жазушылық қабілеті болып тұр ғой. Менің екінші шаңырағым осы. Менің өмірімдегі әскердегі соғыс кезіндегі партизандар болса, менің өмірдегі, бейбіт өмірдегі менің партизандарым бұл жазушылар қауымы. Жазушылардың осы ортасындағы өмір менің бір екінші өміріме айналды деп сөйтіп жүреді. Ақыр соңында да сол ниетімен жазушылар одағынан аттанды. Соңын жазушылар одағының жалпы қалыптасып қалуына кезінде білесіздер 90-шы жылдардың басында ашығын айту керек жазушылар одағы ұстағанның қолында тістегенің аузында кеткен ғимараттардың бәрі сатылған бір бөлінісі емес үш бөлініп таудағы демалыс үйі бөлек аппарат негізгі отыратын жер бөлек әдебиетшілер үйі бөлек сөйтіп сатылып сонда жанына батып сол кездегі жазушылар одағының басшысы алдына салып жүріп үлкен деңгейлерге кіріп жазушылар одағының сақталуына ықпал еткен бір 3-4 адам бар соның басында Қасым Қайсен Әзілхан Нұршайықов атамыз осы Әлжаппар Әбішевтер енді қайтыс болып кетті үлкен қаламгерлер солар болғанын мен айтқым келеді. Бұл кезең бізде бір өтпелі кезең болды. Әдебиеттің басынан бағытайып кешегі кеңестер одағының кезінде осы шалқып жүретін жазушылардың сол азаттыққа өздері жеткенімен тәуелсіздікті жағы соған барын салғанымен аяғым құшақтап тізесім құшақтап қалған кез болды тіршілік жағынан келген кезде қиындықты көп көріп қалды. Осының бәрін Қасым аға жүрегі арқылы өткізген адам соған баға беріп отыратын сондағы бағаны беріп ай шырақтарым бұл қиындық кешегі біз көрген соғыстың қиындығының қасында әлендей жағы одан гөрі ауыр деп айта алмаймын. Біз ол кезде не үшін күрестік анау Украинаның ормандарында жүрген кезде немістерге не үшін қарсы тұрдық біз әйтеуір адам баласын адамзатты қорғау үшін тұрдық ал қазір сендер адамзаттың жағы санатын ғана сақтап қалу үшін емес қазір біз қазақ елінің тәуелсіздігін алашұртының азаттығын баянды жасау үшін жүрген адамбыз деп сөз сөйлеген кездері менің көз алдымда ал бұндай сөзді айту үшін өте кесек тұрпаты бөлектеу ірі мінезі бар жаңа халықшыл тұлға болу керек еді. Қайсенов жазушылыққа өз тақырыбымен келді. Оның әңгіме очерктері жас ұрпаққа, отан алдындағы борыш, ерлікке апарар жол сынды құбылыстарды сезінуге жетеледі. Партизан Қасымның шығармашылығының өзегі халықтар достығы. Оның майдангер достары жан жақтан келсе де отандас деп алақанына салушы еді. Ардақтады. Ол да Украина менің отаным деп қаруластарының мерейін өсірді. Қасым аға соғыстан кейінде Украина даласына, Киев қаласына өзінің жауынгер, жазушы достарымен кездесуге жиі барып тұратын. Осы жиындар жайында бірнеше очерк әңгімелер де жазылды. Жас қазақ дейтін газет шығарып тұрдық. Бұл 90-шы жылдардың басында. Сонда Қасекең келіпті. Келіп, ай Золотой, мен бір хат алдым деді. Қандай? Украинадан менің баяғы майдандас достарым хат жазыпты. Сен мына Украинаға келме. Мұнда қазір баяғы анау ұлтшылды украиндардың бір ұрпақтары билік басына келіп, Кравчук деген деп айтты. Солар қазір Ұлатан соғысына, дүниежүзілік соғысқа қатысқандардың, сол партизандарды, өздеріме қарсы болғандардың бәрін түрмеге қамап жатыр. Тізім шығарып, қара тізім. Қара тізім ішінде сен де бар екенсің. Сен келсек, сені ұстап, атып, асып, баса да түрмеге жауып қою мүмкін. Келме депті. Мен неге бармаймын? Барамын мен. Мен Украина соғысқан жерім. Мен соғыссам Совет үкіметі, Кеңес үкіметінің армиясының қатарында соғыстым. Керек жоқ. Неге жылайын? Жас еріксіз ағып жатты.
Қой, қой, қажеті жоқ. Олардың жауы неміс бола ма, басқа бола ма, ұлтшыл бола ма, фашист бола ма, біз қараған жоқпыз. Біз оларды Совет үкіметінің қорғауымыз үшін, басқыншылардан азат ету үшін оларды қырдық, жойдық, соғыстық. Олар, біз оларды жоймаса, олар біз жоятын еді. Ал енді қазір енді олардың ол кезде біздің үкімет үстем болды. Енді олардың үкімет үстем болса, қазақта сөз бар, қолыңмен істегендігін мойныңмен көтер деген. Сондықтан мен немене Украинадан сол үшін бас тартам ба? Барам. Егер жазалайтын болса, жазасын көтеремін. Түрмеге жапса, жапсын, атса, атсын, асса, ассын. Мен Украинадан бас тартпаймын. Қанымды төккен қорғаған жерім деп. Жаңағы кісінің енді нағыз батырдың мінезі болды ол кісіде. Әділдік пен адалдықты, ақиқат пен тазалықты ту еткен батыр өмірінің соңына дейін түрлі тілге аударылған 30-ға жуық кітап шығарды. Ең қызығы, шығармаларындағы оқиғалар тек 1943 жылдың ортасы мен 44 жылдың соңын ғана қамтыған екен. Осыдан тура 10 жыл бұрын Украина мен Ресей Қазақстан киногерлері бірігіп түсірген Қасым атты 4 бөлімнен тұратын телехикая қалың көрерменге жол тартты. Ат. Фоя! Ат. Хикаяда Қайсенов басқарған Чапаев отрядының Украина даласындағы ерлігі барынша көрсетілген. Бұл туынды қазір бір-бірімен жауласып соғысып жатқан бауырлас қос елдің бірлесіп түсірген соңғы фильмдерінің біреді. Қазақ халқы қашанда ерен тұлғаларын қадірлеп қастерлейтін. Батыр Қасым Қайсеновке халық қаһарман атағы берілді. Партизан, жазушы ел ағасы Қасым Қайсенов 89-ға қараған шағында дүниеден өтті. Ел жұрты өзі қалаған жазушылар одағының қара шаңырағынан мәңгілік сапарға аттандырған еді. Батырдың өзі айтса да, әлі күнге дейін оның ерлігі, айтқан әңгімелері, даналығы мәңгілік ұлт жадында.